Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен, короче, мен, Ернар, менің қасымда Арайын Казах. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? В общем, бүгін бізде жасыр және ізде бізде тек екі көлік, екі екіден болады, короче, тау, сосын жарыс, в общем, гонка. Ей, тау емес, қума, тау емес. А, сумо ма? Дәй, жоқ, андай ғой, короче, батпақ жолда жарысатын бір. А, иә, в общем, сондай жер, в общем, сондай жерде болады. Короче, мен осы көліктерді жасырамын, мен осы көліктерді, мына Рейнкот осы көліктерді жасырады. Инфинити, сосын не мынау, Инфинити, сосын Додж па? Білмеймін, Додж шығар, білмеймін. Мынау екеуі де Ауди. Аттарын білмеймін, бір екен аты. Біреу R R R8 ба? А, R5. Жеті, біреуі R5. Иә, в общем, сондай бір, короче, кеттік, ал, жасырайық. Ал, в общем, міне, сіздерге көрсетіп кетейін, міне, осы аймақтарға жасырамыз, міне. Иә, короче, енді көріп тұрғандарыңдай, не өзгеріс байқап тұрсыңдар? Иә, скин. А, ой, айтып қойдым ғой, айтып қойдым ғой. Мешок, қаяқтасың сен? Кетіп қалдым мен уже. Қой, ей. Енді гараждың іші ашылады екен ғой. Қумашы. Так. Болды, сенің көттің машинаң, иә, мындау жерге жасау керек болып тұр примерно бір ше бір. Сөйтсей, сөйтсей, сен сол жағын. Оппана. Оппана, так. Хоп. Мына жаққа істесем, палевно болып қалатын сияқты ма? Е, ой, тарт, тарт, тарт! Мынау мешоктың машина тартпайды екен. Е, тупой! Не болды? Так, екінші, а, бірінші көлігімді жасырып болдым мен уже. Так, мына енді джип, шын, соны жасырамын. Ойбай, қадалып қалған соң баспен. Сен әлі жасырып жатсың ба, мешок? Қалай, қалай? Мен вообще быт шыт болатын, тиіспе. Быт шыт болып жатырмын. Иә, быт шыт қыламын машинаның бәрін. Қумашы. Е, жасыратын жер жоқ қой мына, қандай жер әкеліп келгенсің, мешок бас? Нормально, нормально, не переживай. О, мына жер нормально екен, а. Енді кішкене эффект қосып жібереміз енді. Е, Нормально, нормально. Онда мен де қосамын эффект. Ол саған болмайды, сен деген. Үстіне жабыстырып жабыстырып тастайын қазір, тиме. О, дерзкий жерге жасырып қойдым, прикинь. Так, мен жасырып болдым уже, Арайын. Всё. Жасырдың ба енді? Сол Жасырып тез болдым, спаундамын. достар, короче. Не, А, мотоциклдер шығара берсей. Мынау район кішкентай ғой, зачем мотоцикл, жаяу іздейміз ғой. Кеттік па? Район Жүр, жүр, кішкентай. жүр, кеттік, ал. Ой, енді кішкене өзгерсін, енді жасыр іздейміз енді. Иә. Так. Өзгерсін. Сен қай жерге А. тығасың машинаны, мешок, а? Сен бар ғой, сен, мешок бар ғой ше, сен, мешок ше. Қайда жасыруың мүмкін? Гаражда қандай машина тұрған? Гараждың А. алдында ма? Ашылмайды екен, еш. Өтірік Иә, прикол ашылмайды. ұстап айта қояйын дедім. Оның приколын встречай, натуре. Сен, мешок, Так. қайда тықтың, е? Сен вообще қай жаққа тықтың, мешок? Айта сал маған қай жаққа тыққаныңды. Е, не үшін? Енді Ауди кімдікі, айтшы. Қандай Ауди, Биг па? А, жоқ, анау. А? Анау бассейннің қасында. Ойбай, құртақ, қандай бассейнге тықтың саған? Мешок. Ма, тауып алған ғой, мешок. Е, мынау Ой, изи кішкентай ғой. жер, жасыратын жер Е, болған жоқ. оп оңай, по идее. Е, мешок бас, қайда тықтың? Так, мына А, машина. Базар жоқ. Қай жерге? Поляның астына жағып қоя ма? Мынау мешок отырмайды мына машинаға. Отырады, неге отырмайды? Е, мешок? Ошо Отыр, F9-мен ала салайыншы. Отырады, натуре. На, натуре. Тупой. Ю, короче, Так, бір дайын ғой, көлікті короче, таптым мен уже. Екінші көлік кімдікі мынауды өтірік істемей ақ қояйын. Так, сен, мешок бас бар ғой ше, қайда жасыруың мүмкін? Примерно подсказка бересің ба, или жоқ па? Примерно ма? Примерно. Иә. Примерно. Жердің астында. Ой, жердің асты көп қой мына жақта. Еба, мен сенің машинаңды тауып алдым. Қумашы. А. Мешок. Жердің астына сен екеуін бірдей жерге жасырғансың ғой. Е, жасыра сал. Пофиг деп. Ой, еба. Кішкентай жерге, ешектей жерге жасырып тастаған ғой. Есек, есек дейсің деймін. Аяқта сенікі, мешок. Машинаны тауып алдым ғой. Подсказка берейін ба? Е, Кішкентай примерно бассейн сияқты ма? ішінде. Примерно сияқты ма мен Ой, жақта? Ойбай, оны тауып алыпсың ғой. Жо, жо, жо. Жаңағы ең бірінші гараж, мынау кім ақ машинасы дедің ғой, сол жақта. Қумашы. О, мешок! Мен былай да просто так секіріп өтіп кете. О, мешок. Соқыр. Көрмес. Нені, түйені де көрмес деген ешек. Так, алайық та, апарып тастай алайық. В общем, бірінші кезең не бізде, Мешок, айтып жіберсей сен. Бірінші кезең, сіз дайынсыз ба? Дайынмын. Бірінші кезең, енді өзің қарай. Не? Гонка, гонкадан бастайық, жүр. Гонка жарыс па? Иә. Давай, гонка жарыс болса, гонка жарыс. Бізде деген қазір деген гонка болайын тұр. Енді Рейнгот деген. Давай бастаймыз ба? Рейнгот. А, номерін оқып жіберші айтпақшы. Соны ұмытып Не, кеттім. мен жаңа номерін тап. Кім лоқ деп жазып едім, машинам жоқ болып кетті. Давай бастаймыз ал. Давай, тақта мен Жүр, деген жүр. бомба. Все, давай, кеттік. Ал менің оранжевый дельфиніме қарсы шығасың ба? Давай, а, Артымызда міне, ал. пробка болып отыр, болды, тез, пробка болып отыр артымызда, Ой. қарасай. Күте тұрыңызшы, күте тұрыңызшы, күте тұрыңызшы. Ойбай, мә, граната лақтырып жібердім ар жаққа. Ой, газ жолайды ғой, газ, газ, газ. Ей, давай, бас, бас, бас. В общем, давай, Мен Ауди, бот давай, қойып давай. Мә, тартпайды ғой Ауди. А, жоқ, нормально тартады. Е, мен боттар итеріп. Мә, қадалып қалдым. Қадал, Давай, қадал, давай, қадал, давай, қадал. давай. Эфика қолдама, Мешок. Ойбай. Ай, ой, соғайын ба дедім, соға алмай қалдым. Берге, берге, Мешок. Давай, давай, Ауди. Давай, Абыройды бермейміз. Какой-то жүрген, қандай еді мына машина аты, ұмытып қалдым. GT. GT? Өзің GT GT. жазып тұр ғой артында. Мешок. Давай, Давай, Ауди, давай, давай, давай. Құрайшы. Хорош. Ей, эфика бар ғой досымыз. Қолданба, эффект болмайды. Мен қолданып жатқан жоқпын ғой. Э, ничего. Эффектке жатпайды. Давай, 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 давай. Вау. Е, жоқ, просто жолға шығып сені күттім. Давай, күтемін ал, күтемін ал. Короче, мен ұтылсам, мынау эффект. Я кеттік ал, болды, күттім мен, Мешок, болды. Өтірік айтады, дым күткен. Ой, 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 ой. Ой. Ей, мәйш, кеттік. Давай, давай, ей. Давай. Мал! Қалай өсіп жатсың? В общем, садақ ретінде де ойлайды. Е, Давай, тұман. давай. Еба, дала тұман болып кетті ғой. Мен дым көрінбейді маған. Ай, хорош. Мешок, мені соқты ғой. Е, маған дым көрінбейді. Мал, аяқ тайып отыр. Е, менде погода ауысып кетті. Қумашы. Болмайды мынау, достар. Болады, болады, Көрмей кеттік, қалдым. жүр, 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 160 километр. В общем, жеңіске мен жеттім. Мал. Мен Давай, көрмей рейд, қалдым, достар, рейд, болмайды давайте. мынау. Еба, погода ауысып Изи ғой, изи, менде. изи, Мешок, изи. Мал, ладно, фора, достар, Изи. фора беремін. Фора емес, әкең осы құры. Кеттік, в общем, келесі Фора сайыс, в общем, осы жерде, короче, айналып жарысамыз, а? Иә. Достар, бізде қазір деген, в общем, осы жерде жарыс болайын деп тұр, короче, Рейн Мешокпен бірге. Та, Рейн, а, номерді о, не, оқып номер жіберсең. оқы, сен де номер оқып жүр. Е, қарайшы, өзің оқы, Мешок. Маған өзі жазып қойып, маған әңгіме айтады ғой. Давай, ал. Бір, екі, үш. Давай. Е, Мешок тартпайды мынау. Лагать Давай. етіп жатыр менде. Е, ма, менде де лагать етіп жатыр негізі. Қора, е, Мешок. Өтірік айтады. Өтірік Қаяқ, былай ма? Былай тіке. Е, тупой, айтып қойсайшы. Бас. Давай. Білмейді мынау жолды, позор. Маған Давай. жолды қысқарып кетті. Өзі де ұтылсам, жолды қысқарып кетті. Мына жақта деген өтемін ба? сөз. Иә, Е, бас. осы. Жолды білмейді мынау. Э, короче. Е, мал. Давай, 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 давай. Мешок, пошел ты нафиг. Давай, давай, давай. Е, Мешок, қума. Е, қойсайшы, Мешок. Еркекше ойнайсайшы, адам болса, мен сияқты мысалы, еркекше ойнап отыр мен. Мешок. Кеттік, давай, давай, давай. Ойбай, ойбай, мә, мынау тупой. Давай, давай. Е, Давай. Мешок. Все, менікі басады конкретно машина. Болды, қалдың ғой, Баспайды малышка, сенікі. безделушкасың ғой сенікі. Қа, мына жаққа өте ма? Ана ешек тартпайды ғой анау. Тартпай ма? Тартпайды ғой, мал. Е, лагать етіп отыр менде. Кәдімгі жестко лагать болып отыр. Давай, Құры ма? давай. Е, мал. Қойсайшы, Мешок, ананы көрдіңдер ма? Аударып кетейін деп Көрдіңдер ма? қалдым. Өзі шығып алып, көрдіңдер ма дейді ғой, құры. Қазір жетіп Осы аламын ақ қой, ғой, ә? по-любому мен саған. О, Давай, давай, Мешок. давай. Ә, мына жаққа, о, Мешок, ана жаққа екен ғой. Мынау жолды білмейді, позор. Білмеймін ғой Өзің мына жақта вообще мен. білмейді. Жарысып көрмеген бәле ғой мынау. О, тупой. Мен жеттім, болды. Е, мен жеттім, мен жеттім, мен жеттім, мен жеттім, короче. Мен жеттім, пиншик. Корей. Короче, достар, біздің видеомыз аяқталды осымен, короче. Мынау Мешок бірге бір болдық, короче. Мына номерді қараңызшы, мына номерді. Ұттым, ол өзі конкретно ұтты. Номердарың, ей, менің номерімдарың. Ойбай, артында екен ғой номер. Ей, конкретно өзің ғой ұтып. Рейн кут, короче. А? О, Өзің соска. көт. Е, аташы, бүйтіп мына жақташы. Е, ма. Ей, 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 абайла. Ей, мешок. Тупой. Короче, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Қош, аман сау болыңдар, короче. Всё, давайте, достар. Давайте на соскаға лайк басыңдар. Всё, короче. Е, көтең дерзкий ғой, е, сен. Пошел ты, мал. Е, ба, е, тоқташы.